Моңғолдың ескілікті тұрмысында, Ясеукей батырғанның тұрғысында. Атақты Алтай тауын мекендеген, билеген өзін өзі ол тұсында. Бір табы жұрат дейтін ел атасы, жайлауы ұлан таудау жай атасы. Билеген нәсіл қуып, тоқым жалғап, қалқын-ау қадірледі қанның басы. Бар еді сәлиқатты жалғыз қызы, артылған өз тұсындау тәрбиесі. Бұралған талшыбықтай сұлу еді, 15-тен 16-ға келген жасы. Алмадай тысып толған бақшадағы, ашылған гүл бейнелес қыз тұлғасы. Албырап екі беттің қаны тамып, қиылып маңдайындау қиғашқасы. Тамағы ақ торғындай үлбіреген, сүйректей 10 саусақтың бар саласы. Отындай электрдің жалтылдаған, құйылып төңкеріліп көз қарасы. Шынардай түзу дене екі иықтан төгілген, төмен құлап сұмбыл шашы. Безенген өні бойы інжу маржан, биллиард алтын жақут гауһар тасы. Сол елде сәмен дейтін бір жігіт бар, құрбылас әлгі қызбен жас шамасы. Ажары жай оғындай жалтылдаған, ажарлы қасқабақтау ер тұлғасы. Сабырлы терең ойлы маңғаз еді, жетпеген қатарына өз деңгесі. Сағымдай садақ жетпес жылдамдығы, қырмызы қыз мінездеу қымбат басы. Денесі кең сандалдың терегіндей, кең біткен иығының екі арасы. Шалқақ дөс бурасанды бұлшық етті, бар еді батырлықтың нысанасы. Жау десе жабырқанып жатпай туғын, таңдаулы батыр болған ел қолбасы. Сәлиқа бұл жігітті сырттан таңдап, махаббат ауған туған ықыласы. Сәменде ғашықтықпен іштей тынған, ұнасып екеуінің көз қарасы. Жаратып бірін-бірі жүргеннен соң, байландау махаббаттың екі арасы. Сөйлесіп, әзілдесіп, сыр айтысып, туылды ғашықтықтың жан жарасы. Қызды жігіт, жігітті қызда сүйіп, болып тау алмақ деймек өз арасы. Қыс өтіп ел көшеді Алтай таудан, ол заман үркін қорқын сыртқы жаудан. Батырлар атын баптап, қару жөндеп, келетін ақыл сұрай күнді ғаннан. Сәменде сол батырдың біреу еді, кетпейтін күндіз түнау хан қасынан. Сөйлесіп анда-санда Сәлиқамен, мақсатқа қалай жету болды арман. Сезіліп екеуінің бұл жүрісі, сөз шықтау әрбіреуден қуғындаған.
қан сезіп халық білсе мұндай сырды, ажалдан қыз бен жігіт қалмас аман. Екеуін еркіменен қоспай туғын, қатыгез хан қаһарау өзін аян. Шарасын қалай қылсақ табамыз деп ойласты Сәлиқа мен Батыр Сәмен. Не пайда бұл жүрістен шығады деп ойлайтын екеуі де осын әмән. Өлсек бір көріс, шықсақ бір төбедеміз, қайтпаймыз десті екеуі уағыдадан. Серттесті қай бір іске шыдаймыз деп алса да бір етектен жау жағадан. Қыз айтты бүгін түнде бассақталық, табылмас мұндай орай жайлы заман. Қашпаса хан бермейді бостандықты, қимайтын күншілдер көп мені саған. Қапыда өстіп жүріп қолға түспей, табалық бір бекініс осы арадан. Сон айтып сөз бекітіп уағдаласты, құрбан қып бір үшін қымбат жасты. Құс ұшпаса жан жүрмес жер табан деп, ер Сәмен араладау тау мен тасты. Ел көшіп етек тауға өдіргенді, Сәлиқа жапа жалғыз тауға қашты. Жалтыр тау шатқалды өзен, заңғар биік тұрғандай, бұлттан озып көкке тиіп. Темірдей қара жартас сұрғыл түсті, қабағын қаһарлана алған түйіп. Мұлы тау аспан менен бой теңескен тұрғандай, бейне мүлгіп басын иіп. Ақырған айда қардай тасқын дөзен, сарқырап төмен аққан шатқа құйып. Белгілі жая деген бір қиын тас, сескенбей иендегі оу жан бар алмас. Бел байлап сол қиынға бекін-бек боп, бет қойды қорықпастан Сәлиқа жас. Тез жетіп тынығады демін алып, жат жерге тамашалап қайран қалып. Ой түсіп біраздан соң қорықты жас, денесі кейде суып кейде жанып. Кеш мезгіл шам жамырап, ақшам батты, қайғы соу бұрынғыдан болды қатты. Аузынан ақ ұрғанда жалын төтеп, шыдамай қорыққаннан ширы қатты. Келген жоқ әлі Сәмен уағдасына, жалғыздық енді түстау бір басына. Жас ұйқы тұрса күлкі таба алмады, бояды нұрлы жүзін көз жасынай. Қалайша мұндай іске болсын шыдау, ұзын күн өткізген ау зарлау жылау. Зарығын өксіп жылап тоқтата алмай, сондағы Сәлиқаның сөзі мынау. Жәрдем бер жан беруші, жасағаным жар үшін жас жанымды жазаладым. Айрылып ел жұртымнан жалғыз түнде, жапанға шыбын жанды тасаладым. Шалындым махаббаттың жалынына, сөндіріп ғашық отын баса алмадым.
жолыңа жаным құрбан болсын деген жетпесім арманым ау бітсін қалым. Жәрдемші жас өмірге болсын тәңір жеткізсін тілегіне жас арманын. Ерсәмен таңдап таптым сені сүйіп іліндім жалының оу шоқ боп күйіп. Ішінде жанған оттың мен отырмын сөндірсең махаббаттың суын құйып. Тәңірім сәменерге қосар болсаң бәрін дау ұмтар едің қошып сүйіп. Сон айтып өңгөріне қайта кірді зарланып мұң мен зарын айта кірді. Сол кезде түннің жарым болған шағы кім білер келешекте болар сырдей. Дүрсілдеп тоқтамайды жүрек ойнап және де жаны сүйген жарын ойлап. Тыңдаса жерді жарған ат сарыны келеді көк жартасқа тура бойлап. Бұл келген бөтен емес сәмен ғашық көрісті екі ғашық амандасып. Қайғының бір минутта бәрін жойды аз уақыт жабықса да жүдеп сасып. Ыңжыңсыз түн құшағын тұрды жайып аспанда ай өрледі әсем басып. Құттықтап күлді қарап ғашықтарға жұлдыздар жымыңдаған тұр жарасып. Құттықтап күлді қарап ғашықтарға жұлдыздар жымыңдаған тұр жарасып. Желкілдеп жан түбінде жатқан ойға майда жел сыбырлайды мұңын қосып. Таңдаған тағылықты тау баласын табиғат қарсы алып тұр құшақ ашып. Сәли қайты сол кезде сәменерге бір істен ой сұрадым көңлім жасып. Деп ертең мұнда ел келеді кеткен сон екі бірдей адам қашып. Кеш баса түні бойы қасымда бол құмарлы от жүректің мауқын басып. Таң аса елге барып көрініп жүр сырласар құрбылармен хабарласып. Басқадан түгел болса жалғыз мені сұқтанып көп іздемес қаһар шашып. Өткен соң күн ескіріп біраз заман бір сапар ойланармыз болса нәсіп. Атазық қару жарақ қамданып жүр тығынып бекініс көу бірден тасып. Қапыда қауіп қатер істер болса жүрмейік дейған болып жаза басып. Күн өссе хан қаһары қайтар мекен қапуын жариялап жұртқа шашып. Байқайық осылайша біраз заман келешек артар мекен қандай нәсіп. Байқайық осылайша біраз заман келешек артар екен қандай нәсіп. Екеуі осы сөзді қатар айтып сүйісті екі ғашық құшақтасып. Жас гүлдің жан татпаған жаңа балын мастанды бөліп ішіп екі ғашық. Өткенін түндің қалай сезгенде жоқ оятты таң чапағы таудан асып.
Саңатты батыр сәмен елге кетті, кісідей түк білмеген барып жетті. Сыр бермей сол жүріспен аял етіп, арада бірнеше күн уақыт өтті. Айталмай ханға батып, қыздың жоғын ел болып, ат өксітіп көп іздепті. Таба алмай көдер үзіп, ақырында бұл хабар еміс ханға жетті. Хан қызы қашып кетті деген сөзге хан тұрып, қаһарланып намыс етті. Қайсе де қызды іздеп, тез табуға ел жұртты түгел жиып жарлық етті. Қызымды азғындаған дара қасып, кесем деп қыздың басын кәрін төкті. Хан қызы қашып кетті деген естіп, хан тұрып, қаһарланып намыс етті. Қайсе де қызды іздеп, тез табуға ел жұртты түгел жиып жарлық етті. Қызымды азғырғанды дара қасып, кесем деп қыздың басын кәрін төкті. Алтайдың алшындаған алтын жоны, айнадай суы мөлдір шөбі соны. Қақ жарып ұзын аққан екі өзен бар, айтатын егуа деп мұңғыл оны. Қапталы сәукелі тас, құлын жайлау, яс өкей батыр таңдап алған соны. Жайлауға хан ордасы көшкен кезде, жая тас қыз бекінген көштің жолы. Шөп гүлдеп, ағаш бүрлеп, уақыт толды, жайлауға хан ордасы көшмек болды. Бетінде көк жартастың бір үңгірде, қыз қарап көріп отыр келер жолды.